Яғни 60%-ға дейін комиссия болуы мүмкін. Қазір бұл платформа стартта тұр. Қазір тек қана сол жаңағы реферальный ссылкаға адамдар жинап, тіркеліп жатыр. Сізден ешқандай ақша талап етпейді, ешқандай кепілдік сұрамайды, ешқандай депозит сұрамайды. Тек қана сізден 2 минут уақытыңызды бөліп, тіркеліп қойсаңыз болды. Главное, қазіргі моментті пайдаланып, сол моментті жіберіп алмау. Көп мүмкіндік бастапқы кезде тиімді болады. Бинанста, яғни Бинанс биржасын білсеңіздер, бұл да осы биржа сияқты басында осындай реферальный ссылка таратып, адам жинаған. Содан кейін қазір сол кезде тіркелген, яғни сол кезде қолданып қалған, сол кезде пайдаланып қалған адамдар қазір ақшаларын отырып, үйде ештеңе істемей тауып отыр. Яғни Бинанс білсеңіз, қаншама миллиардтаған долларлар бұл жерде айналады. Сол миллиардтаған долларлардан сіздерге, жаңағыдай сол кезде тіркелген адамдарға реферальный ссылка арқылы ақша түсіп отыр қазірге дейін. Сол мүмкіндік негізі 6-5 жылда осындай мүмкіндік бір рет келеді, яғни биржа бұндай жыл сайын ашыла бермейді. Сондықтан осы мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Осы сілтеме бойынша тіркеліп қойсаңыздар болады. Егер қызық болса, мен өз рефералды сілтемемді описанияға қалдырамын, өтіп, тіркеліп, қарап көрсеңіз болады. Сұрақ болса, осы видеоның астына комментарий жазсаңыз болады.